Алтай өлкөсүндөгү алтын көпүр. Шығыс Қазақстан облысында Бұқтырма су қоймасының үстінен салынған көпір ашылып, аймақ жұртшылығының игілігіне берілді. 2019 жылы су қоймасын жағалай отырған 4 аудан халқы Қасым Жомарт Тоқаевқа хат жазып, бұйымтайын айтқан соң президент көпір салуға тапсырма берген еді. Ұзындығы 1 шақырым, 1,5 шақырым алтын көпірдің үстімен тілшіміз Берік Дүйсенбайды жүріп өтті. Алпышыл армандаған алтын көпір, Бұқтырма су қоймасының үстінен салынған өткелді шығыс жұртшылығы ұзақ күтті. 62 жылдан бері паром арқылы қатынап келген ел 2019 жылы президентке хат жазды. Араға 5 жыл салып, елдегі ең ұзын көпір халықтың игілігіне беріліп отыр. Көпір еліміздегі ең ұзын көпір. 1316 метр. Сондықтан құтты болсын. Ең қуаныштысы ол өзіміздің Қазақстандық компания. Ешқайдан сырттан келген жоқ. Ол да жақсы көрсеткіш. Еңбек деген баладан еңкейген кәріге дейін қуанудамыз. Біз ғана емес, Зайсанда қуанып жатыр, Марқакөлде қуанып жатыр. Өте үлкен шат-шадыман күйде тұрмыз қазір. Төрт аудан 195 ауыл, жиыны 120 мың халықтың қуанышы бұл. 60 жыл бойы Зайсан, Күршім, Марқакөл, Алтай аудандарының тұрғындары облыс орталығына Бұқтырманы жағалай айналма жолмен жүріп келді. Бұл 700 шақырымға жуық. Енді Бұқтырмадағы көпір арқылы Өскеменге дейінгі аралық 220 шақырым болады. Бұқтырма көпірі осы атыраптағы ағайын үшін тарихи құрылыс. Себебі ел болып 50 жыл күтті. Техникалық тұрғыдан алған кезде де тарихи деп айдарлауға болады. Себебі ұзындығы 1 километр 316 метр болатын бұл нысан әзірге Орталық Азиядағы ең ұзын көпір. Тарихи оқиға алтын көпір. Бұл Бұқтырманы жағалай жайлаған елдің бағасы. Паромға үлгермей сағаттап кезекте тұрудың әбігері. Қыста мұздың үстінен өту машақаты өз алдына. Қанша көлік пен техника және адамдар суға кетті. Жастарымыз үйленіп Талдықорғаннан Алматыдан қыз алып мәшімен әкелісқан кезде паромға сыймай қап, қызсыз, күйеусіз той өткізген кездеріміз. Бірнеше аудан, Самар, Балшынарым, Зайсан, Марқакөл аудандарының халықтары осы көпірге үлкен ризашылықтарын білдіріп жатыр. Біздің президент Қасым Жомарт Кемелұлы осы көпірді салуға ықпал етті бізге. Бізге осында үлкен сыйлық жасады. Көпір ашылды. Халық 60 жыл тартқан бейнеттен құтылды. Енді азық-түлік пен тауар бағасы төмендеп, жүк тасымалы артады. 500 шақырым жолдың үнемделуі туризмге де тың серпін береді деп топшылануда. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Бақытбек Нұртай. Хабар.